Павлодар облысында эпидемиологиялық ахвал тұрақталды. Коронавирус жұқтырған науқастарды қабылдайтын стационарлар бірте-бірте жабылып жатыр. Толығырақ алдағы сюжетте. Қазір облыстың барлық аудандары жасыл аймақта. Күн сайын сырқаттанғандар саны азайып келеді. Соңғы тәулікте 8 адам коронавирус жұқтырған. Өткен тәулікте шекарадан 458 адам өтті. Он адам карантин стационарына жатқызылды. Бұдан бөлек, осы наурыз айы басталғалы оқушылар арасында індет жұқтырған 5 жағдай тіркелді. Ақпан айымен салыстырғанда жағдай жақсарды, себебі онда 238 жағдай анықталған болатын. Қазір карантинге жабылған сыныптар жоқ. Қазір инфекциялық ауруханаларда 105 науқас ем қабылдап жатыр. Төсек орын жүктемесі 21%-ды құрайды. Реанимацияда 7 адамның жағдайы ауыр деп бағалануда. Оның ішінде 4 адам өкпенің жасанды желдету аппаратына қосылған. Жүкті әйелдердің жағдайынан тоқталатын болса, соңғы тәуліктерде жаңа жағдайлар тіркелген жоқ. Бүгінде облыс бойынша 9 жүкті әйел адам емделуде, олардың барлығы үй жағдайында, яғни амбулаториялық деңгейде ем қабылдап жатыр. Балалардың статистикасына тоқталатын болсақ, жалпы облыс бойынша осы расталған коронавирустық инфекциямен 9 бала ауырып жатыр. Өңірде эпидемиологиялық ахуалдың жақсаруына байланысты ауруханалар біртіндеп негізгі бағыттары бойынша жұмысқа қайта оралып жатыр. Жалпы бүгінде төсек орындардың көлемі қысқартылды. Бүгінде жалпы облыс бойынша 530 төсек орынмен қамтылған. Тағы да қосымша инфекциялық госпитальдар жабылды. Кеше ғана жаңа бұйрық шығарылды. Осы кардиоорталықта және Ақсу қаласының қалалық ауруханасында ашылған инфекциялық төсек орындар жабылды. Бүгінде Павлодар қаласында модульдік инфекциялық госпиталь және облыстық балалар ауруханасында балаларға арналған инфекциялық төсек орындар және де Екібастұз қаласындағы инфекциялық төсек орындар ашылған. Бүгінде өңірде вакцинаның бірінші компонентін 370 мыңнан астам тұрғын салдырған. Pfizer екпесін 8390 жасөспірім, 293 жүкті әйел және 21 мүгедектігі бар адам алды. Айол Мұрахмажанова, Ертіс ақпарат.